Қайырлы күн! Қалдарыңыз қалай? Мынау біздегі бүгін дайын болған заказымыз, қыздың жасауы. Қазір фокус дұрыс ұстамай тұр. Міне. Дизайн 3D да, осындай сандықшалары бар, осындай жамылғы көрпелері, осындай жастықтары және де мына жерде екінші, үшінші заказдардың барлығы бірге дайын болды. Осыларды енді біз отправка жасаймыз. Өте әдемі түстен тігілді, өйткені именно осы түстер ходовой. Менде биылдыққа уже нешінші заказ бұл түстен. Короче, қандай цвет мен шығарамын, сол түстен менде үнемі заказ қайталана береді, қайталана береді деген сияқты. Мына жерде бізде жамылатын көрпесі, махаббат көрпесі, үстіндегі екі жастығымен және де осындай жамылатын көрпелері бар. И мынау бізде